Алматы орталық мешітінің азан кейзет сайты ұсынады. Адам өлтіруді, кісі өлтіруді, ата-анаға қарсы келуді, жалпы үлкен күнәні алдында екеу қылған болса, мына жерде тағы да біреуін қосып жатыр. 7 үлкен күнә, 9 үлкен күнә деген сөздерді айтып кетеді, бірақ ол дегеніміз, ал үлкен күнәлар кешірілу үшін арнайы тәубені қажет етеді. Мысалы, бір адам арақ ішпейді, зина жасамайды, кісі өлтірген жоқ, біреуді зинада айыптаған жоқ, бірақ намаз оқымайды, ораза тұтпайды. Оның күнәлары кешіріле береді. Зина істемесем болды, онда ол кешіріліп кетеді деп, егер біреу солай ойлайтын болса, бұл неге алып келеді? Ал енді үлкен күнәларды істеген адамның үкімі қандай, одан кейін ол міндетті түрде азаптала ма, одан кейін барып жәннатқа кіре ме, немесе оның тозаққа кіруі міндетті емес пе? Бұл мәселелерді Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Иншаллах, Алла субхана ва тағаланың қалауымен имам Абу Джафар Тахауи рахмахуллахтың Ахлу сунна вал жамааны ақидасын баяндауға арналған мәтінін үйренуді ары қарай жалғастырамыз. Біз сіздермен имам Тахауидің мына бір сөздеріне келіп тоқтаған болатынбыз. Имам Тахауи рахмахуллах айтады: «Ва ахлул кабаири мин уммати Мухаммадин саллаллаху алейхи ва саллама финнари ла юхалладуна иза мату ва хум муахидуна ва иллам якуну таибина ба'да ан лақуллаха арифина му'минин». Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламның үмбетінен болған үлкен күнәларды істеушілер, үлкен күнәлардың иесі, егер Алла тағаланы танып, біліп, Аллаға иман келтіріп, дүниеден өткен болса, онда тәубе етпеген болса да тозақта мәңгі қалмайды дейді. Тәубе етпеген болса да тозақта мәңгі қалмайды. Яғни, тәубесіз дүниеден өтіп кеткен болса да, егер Алла тағаланы білген болса, Алла тағалаға иман келтірген болса, имандарын жоятын, адамды исламнан шығаратын әрекеттерді, сөздерді, істерді істемеген болса, онда олар тозақта мәңгі қалмайды дейді. Бұл мәселе Ахлу сунна вал жамаа мен хауариджер, муржия және муътазилалардың арасында таласты болған мәселелердің бірі. Бұл мәселені ғұламаларымыз қарастырған кезде хукму муртакибил кабира, яғни үлкен күнәні істеп, тәубесіз дүниеден өткен адамның үкімі деп қарастырады. Үлкен күнәларды істеп, тәубе етпестен дүниеден өткен адамның үкімі. Мынау муътазила мен хауаридж амалды иманның бір бөлігі деп білгендіктен, иманның бір рукіні, амал болмаса иман болмайды деп осындай бір сенімде ұстанымда болғандықтан, олар үлкен күнә істеген адам кәпір дейді. Хауаридждер үлкен күнә істеген адам кәпір, егер солай өтетін болса дүниеден, онда ол мұсылман емес дейді. Яғни тозақта болады дейді. Муътазила оны бұл дүниеде кәпір демегенімен, егер сол халде өлетін болса, тозақта мәңгі қалады дейді. Оларда әл-манзилату бәйнәл манзилатайн, яғни екі деңгей арасындағы деңгей деген мәселе бар. Яғни мұсылман, кәпір, соның ортасындағы деңгей бар дейді. Ол мұсылман да емес, кәпір де емес. Бірақ сол халде тәубе етпестен өтетін болса, онда ол тозақта мәңгі қалады дейді. Яғни хауаридждермен нәтижесінде келісіп тұр. Енді бұл дүниедегі мәселесінде, бұл дүниедегі үкімінде келісіп тұрған жоқ. Хауаридждерде ол кәпір болады, кәпірдің үкімі жүреді, ал муътазилада ол кәпір де емес, мұсылман да емес. Ал бірақ екеуі де егер сол халде өлетін болса, тозақта болады дейді. Ал мурджиа
сен қанша күнә істесең де күнәнің иманыңа зияны жоқ, сен жәннатта боласың. Күпірлік иесі жәннатқа кірмегендей, жүрегінде иманы бар адам да тозаққа кірмейді. Күпірлік жәннатқа кірмейді, иман тозаққа кірмейді деген осындай бір қате ережені ұстанып алған. Сол себепті олар күнә істеген адам, күнә істемеген адам сияқты, екеуі де бірдей тозаққа түспейді дегенді айтады. Ал әхлі сүнна уәл жамаа имамдары болса, иман және амал екеуі бөлінбес бір нәрсе емес, иман бөлек, амал бөлек, бірақ амал иманға негізделеді, амал иманның талаптарынан, яғни иман еткен адам, иманға келген адам амал етуі керек болады. Бірақ егер иман амалсыз өтіп кететін болса, иманмен онда тозақта мәңгі қалмайды. Тіпті оның ақиреттегі үкімі Алланың қалауында дейді. Алланың қалауында. Бұл мәселені имам Тахауи рахмаулла ары қарай сөзінің жалғасында тағы да қосымша түсіндіріп айтып кетеді. Енді бұл жерде қаралатын бір мәселе, бұл үлкен күнәлардың үкімі қандай? Үлкен күнәлар, жалпы үлкен күнәлар дегеніміз не? Ғұламаларымыздың арасында үлкен күнә деген не, ол қаншау, және одан кейін жалпы үлкен күнә деген нәрсе бар ма, үлкен күнә деген қалай түсінеміз деген мәселелерде бірнеше көзқарас айтылған. Жалпы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның хадистерін қарайтын болсақ, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның хадистерінде де үлкен күнәлар деген анықтама, үлкен күнәлар деген сөз қолданылған. Сондай хадистердің бірі имам Бухари рахмахуллах риуаят еткен хадис. Абдурахман ибн Аби Бакра радиаллаху анху өзінің әкесінен риуаят етіп айтады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтты дейді: «Әла унаббиукум би акбарил кабаир». Мен сендерге ең үлкен күнәлардың бірі жайында хабар берейін бе деді. Құлна бәлә я Расулаллах. Сонда сахабалар: «Я Алланың елшісі, бізге хабар бер» дедік. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам сонда: «Әл-ишраку биллах ва уқуқул валидайн». Аллаға серік қосу және ата-анаға қарсы келу деді. «Ва кана муттакиан фаджалас». Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам сүйеніп отырған еді. Сүйенуін тастап, денесін дұрыстап отырды. Фақала ва қаулу зур ва шахадату зур әла ва қаулу зур ва шахадату зур. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бұл нәрсені не үшін істеді? Адамдардың көңілін бөлу үшін, келесі осы айтылатын сөздің маңызды екендігін білдіру үшін солай істеді. Яғни сүйеніп жатып сөйлеп жатқан еді, мына сөзді айтатын кезде дұрыстап отырып бұл сөзді айтты. Бұны сахабалар көрген кезде, яғни сондай бір маңызды нәрсені айтайын деп жатыр деп білді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтты: жалған сөйлеу, жалған куәлік беру, жалған сөйлеу, жалған куәлік беру. Фама зала яқулуха хатта қулту ла яскут. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам қайталап айта берді деді, мен тоқтамайтын шығар деп ойладым дейді әлгі сахаба. Кейбір риуаяттарда хатта қулна лайтаху сакат, тоқтаса болар еді деп ойладық дегенде риуаяттар келеді. Бұл жерде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам әл-кабаир, яғни үлкен күнәлар деген сөзді қолданып жатыр. Және акбарул кабаир, үлкен күнәлардың ішіндегі ең үлкендері деген сөзді де қолданып жатыр. Демек, бізде үлкен күнәлар бар және кіші күнәлар бар. Тағы бір хадисте Анас ибн Малик радиаллаху анху айтады: «Закара Расулуллахи саллаллаху алейхи уассалам әл-кабаир, әу суила анил кабаир». Бірде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам үлкен күнәлар жайында айтты дейді. Тағы бір риуаятында суила анил кабаир, яғни үлкен күнәлар жайында сұралды дейді. Фақал, сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам былай деді: «Әш-ширку биллах», Аллаға серік қосу, «ва қатлу нафс», біреуді өлтіру, кісі өлтіру, нахақтан, орынсыз, «ва уқуқул валидайн», ата-анаға қарсы келу. Фақал, және одан кейін тағы да орнынан тұрып,
қаулу зур ва шахадату зур дегенді айтқан еді. Мына жерде бұл риуаятта пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам адам өлтіруді, кісі өлтіруді, ата анаға қарсы келуді, жалпы үлкен күнәні алдында екеу қылған болса, мына жерде тағы да біреуін қосып жатыр. Тағы бір хадисте келеді. Имам ибн Хузайма рахимахуллах Абу Хурайра радиаллаху анхуден, Абу Саид ал-Худри радиаллаху анхуден риуаят еткен хадисте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам бір күні минбарда отырып айтты: "Уаллази нафси бияди", жаным қолында болғанымен ант ішемін деді. "Саласа маррат", 3 мәрте айтты деді. "Сумма яскут", кейін үндемей қалды деді. "Фаакабба куллу ражулин минна ябки хазинан ли ямини расулиллахи саллаллаху алейхи вассалам". Сонда адамдар үндемей қалған кезде, яғни бұның сондай бір маңызды, ауыр мәселе екенін біліп жылады дейді. "Сумма қал", кейін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: "Ма мин абдин яти бис-салаватил хамс ва ясуму рамадана ва яжтанибул кабаира ас-саб'a илля футихат лаху абуабул джаннати яумал қияма". Қайсы бір пенде 5 уақыт намазын оқып, оразасын ұстаса, және 7 үлкен күнәдан сақ болатын болса, қиямет күні оған жұмақтың есіктері ашылады деді. Кейін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам: "Ин тажтанибу кабаира ма тунхауна анху нукаффир анкум сайyi'атикум". Егер сендер тыйым салынған үлкен күнәлардан сақтансаңдар, нукаффир анкум сайyi'атикум, басқа күнәларыңды кешіреміз деген аятты оқыды. Енді бір риуаяттарда қарайтын болсақ, басқа бір хадистерде әл-кабаиру тиса, 9 үлкен күнә дегенде сөз келеді. Енді жалпы ғұламаларымыз бұл мәселеге қатысты, бір риуаяттарда 7, бір риуаяттарда 9 деп келеді. Бізде жалпы усул фихта мынандай ереже бар: әл-ададу ла мафхума лах дейді. Әл-ададу ла мафхума лах, яғни бір сан айтылған кезде нақты сол одан артық дегенді көп жағдайда білдірмейді. Абу Хурайра радиаллаху анхуден сұралған кезде, жетеу ме деген кезде, "Хия иля саб'ина ақраб", 70-ге жақынырақ, 7-ден гөрі 70-ге жақынырақ деген сөзді айтқан. Жалпы ғұламаларымыз бұл мәселеге қатысты айтады, негізгі күштірек болған көзқарас, яғни нақты мына санмен шектеледі үлкен күнәлар деген ондай бір негізгі, ондай нәрсе жоқ. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам кейде соның ішінде кейбіреулердің маңызды екендігін айтып, 7 үлкен күнә, 9 үлкен күнә деген сөздерді айтып кетеді, бірақ ол дегеніміз сонымен үлкен күнә шектеледі, сонымен бітеді, одан басқа үлкен күнә жоқ, қалғандары кіші күнәлар деген сөз емес. Енді бұл жерден, бұл хадистерден біздің түсінетініміз, имамдарымыз айтқандай, дінімізде үлкен және кіші күнәлар бар. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам хадистерде әл-кабаир десе, Құранда сол сөз айтылып жатыр. Тағы бір хадисте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам "Ма лам туғшал кабаир" деді. Мысалы, Абу Хурайра радиаллаху анху жеткізген хадисте пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам айтады: "Ас-салаватул хамс вал джумуату иля джумуа каффаратун лима байнахунна ма лам туғшал кабаир". 5 уақыт намаз және 2 жұма үлкен күнәлар істелінбесе, оның арасындағы басқа күнәларға каффарат болады деді. Үлкен күнәлар істелінбесе, яғни үлкен күнәлар бар және кіші күнәлар бар дегенді білдіреді. Және үлкен күнәлар мен кіші күнәлар дінде бір деңгейде емес. Неге? Өйткені бұл хадистің өзінде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам кіші күнәлар кешіріліп кетеді деп жатыр. Егер сен үлкен күнәларды істемейтін болсаң, үлкен күнәлардан сақтанатын болсаң, Алла тағала кіші күнәларыңды кешіріп жібереді. Әлгі хадистерде келеді ғой, мұсылман адам ауырса, ауруы, қиналуы, сырқаты оған каффарат болады деді. Әлгі өлім төсегінде жатқан кездегі қиналуы да оған каффарат болады деді. Намаздар каффарат болады деді. Мұның барлығы қандай күнәларға қатысты айтылып жатыр? Мұның барлығы кіші күнәларға қатысты айтылып жатыр. Ал үлкен күнәлар кешірілу үшін арнайы тәубені қажет етеді. Яғни адам сол күнәлардан тәубе етуі керек, тәубенің шарттарын орындау керек. Пенде мен Алланың арасындағы күнәлардың өзіндік шарты бар.
егер адамның ақысына қатысты болса, құлдың ақысына қатысты болса, оның тағы да қосымша шарты бар. Сол шарттарды орындаған кезде үлкен күнә кешіріледі. Ал кіші күнәларды 5 уақыт намаз, жұма, 2 жұма аралығында жасалған күнәларды кешіріп жібереді. Кафарат болады. Таң намазы мен 5 намаздың арасындағы, 5 мен 2-нің арасындағы дегендей. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам хадисінде соны бізге айтып жатыр. Имам Байдауи рахмаһулла өзінің тәфсирінде «Ин тажтанибу кабаира ма тунхауна анху нукаффир анкум сайyi'атикум». Егер үлкен күнәләрден сақтанатын болсаңдар, тыйым салынған үлкен күнәләрден, онда қалғанын, басқа жаман амалдарыңды кешіреміз деген аятқа қатысты айтады. «Уахтулифа фил кабаир». Үлкен күнә не дегенге қатысты ихтилаф туындады деді. Яғни бірнеше көзқарастар пайда болды. «Вал-ақрабу аннал кабира куллу замбин раттаба шари'у алейхи хаддан ау сарраха бил ва'iди фих ва қила ма улима хурматуху биқати'». Дұрысырақ дейді, «Вал-ақрабу аннал кабир». Үлкен күнә бұл шариғат жаза белгілеген күнәлар. Шариғат жаза белгілеген. Мысалы, шариғатымыз біреудің, мысалы, ар-намысы таза бір қызды, біреудің ар-намысын төгетін болсаңыз, ар-намысына қол сұғатын болсаңыз, оған жаза белгіледі. Ұрлыққа жаза белгіледі, зинаға жаза белгіледі, кісі өлдіргенге жаза белгіледі, арақ ішудің жазасы бар. Бұлар үлкен күнәлар. Неге өткен шариғат оларға жаза белгілеген. Ау сарраха бил ва'iди фих. Немесе оған қатысты, яғни кім мына нәрсені істейтін болса, оған тозақ болады, тозақ отында жанады, ол бізден емес деген секілді осындай ауыр азаптар уәде етілген күнәлар. Немесе мал'унун, пәленше, ондай адам, лағнатқа ұшыраған адам, осыны істеген адамға Алланың қарғысы болады, Алланың қарғысы болсын деген секілді сөздер келетін болса, бұл да оның үлкен күнә екендігін білдіреді. Тағы бір мынандай көзқарас бар дейді. «Ма улима хурматуху биқати'». Оның харам екендігі анық, үзілді кесілді адамдардың арасында белгілі болған күнәлар дейді. Яғни кейде бір күнәлар болады, мысалы, күнә емес екендігінде ихтилаф болуы мүмкін, немесе харам емес екендігінде, немесе бағанағы кейде адамдардың арасында ол бір танымал мәселе болмауы мүмкін. Осындай бір көзқарас бар дейді. Енді бұл көзқарас әлбетте практика жүзінде алатын болсақ қиынға соғады. Неге? Өйткені адамдардың арасында білім деңгейі төмендеген кезде, адамдар діннен ұзақтаған кезде кейбір үлкен күнәлардың өзінде күнә деп есептемей қалып жатады. Сол үшін де басым көпшілік ғұламалар айтқан, шариғат жаза белгілеген, немесе оған қатысты бағанағы ол тозақта жанады, Алланың оған қарғысы болсын, ол бізден емес деген секілді сөздер келген. Яғни өте ауыр, сондай бір қорқынышты сөздер келген күнәлар үлкен күнәлар дегенді айтқан. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламнан 7 күнә деген риуаят етіледі деді. Әл-ишраку биллах, Аллаға серік қосу, ва қатлу нафс аллати харрамаллах, яғни жазықсыз қан төгу, ва қадфул мухсана, ар намысы таза әйел қыздардың ар намысын кірлеу, олар жайында, яғни зинаға қатысты сондай бір сөздерді айту, ва аклу малил ятим, жетімнің дүниесін жеу, ва риба, өсімқорлықпен айналысу, ва фирару миназ захф, соғыстан қашу, соғыс майданынан қашу, ва уқуқул валидайн, және ата-анаға қарсы келу дейді. Ва ан ибн Аббас радиллаху анхума та'ала әл-кабаир, енді Ибн Аббас радиллаху анхумадан келген дейді. Ибн Аббас радиллаху анхума айтады: әл-кабаир иля 700 ақраб минха иля 7. Жетіден гөрі 700-ге жақынырақ деген сөзді айтқан дейді. 700-ге жақынырақ. Бірақ имам Құртуби рахмахуллах осы сөзді айтқан кезде 70-ге жақынырақ дегенді айтады. Яғни бұл жерде риуаятта ихтилаф болуы мүмкін, немесе бір риуаят күштірек болуы мүмкін. Енді кейбіреулер мынандай көзқарасты айтқан дейді. Кейбіреулер
ин тажтанибу кабаира ма тунхауна анху нукаффир анкум сайиатикум. Егер сендер үлкен күнәләрдән сақтансаңдар, онда қалғанын кешіреміз дегені, үлкен күнәләр деген бұл жерде Аллаға серік қосу және сол серік қосудың түрлері. Яғни үлкен күнә дегеніміз бұл Құдайға серік қосу. Егер сендер содан сақтанатын болсаңдар, онда қалғанын кешіреміз дегені. Бұл аят әлгі инналлаха ла яғфиру ан юшрака бихи ва яғфиру ма дуна залика лиман яша. Алла қаласа, Алла тағала өзіне серік қосқанда кешірмейді, одан басқасын қалаған құлына кешіреді деген аятпен бірге түсінуіміз керек дегенді айтқан кейбіреулер. Олардың көзқарасымен алатын болсақ, үлкен күнә деген ол тек қана бұл Аллаға серік қосу, одан қалған барлығынан адам сақтануы керек. Жалпы, яғни Алла мынау аяттағы ин тажтанибу кабаира ма тунхауна анху, үлкен күнәләрден сақтансаңдар дегені, Аллаға серік қосудан сақтансаңдар, қалғанын кешіреміз дегені. Яғни адам тозақта мәңгі қалмайды, Алла қаласа бір күні кешіріліп тозақтан шығады деген мағынада. Сол үшін де жалпы Аллаға серік қосуды былай қойып қойған кезде үлкен және кіші күнә жоқ деген осындай көзқарасты айтқандар да болған. Бірақ ғұламаларымыз жалпы хадистерде нақты үлкен күнә, кіші күнә деген сөз келгендіктен де үлкен кіші күнәлар бар дейді. Имам Құртуби рахмахулла осы мәселеге қатысты айтады. Осы аяттар тәпсірлеп жатқан кезде لما نهى تعالى في هذه السورة عن آثام وهي كبائر وعد على اجتنابها التخفيف من الصغائر. Алла тағала осы үлкен күнәләрді айтқан кезде одан сақтанған адамның кіші күнәләрін кешіретіндігін айтты дейді, уәде берді. وَدَلَّ هَذَا عَلَى أَنَّ فِي الذُّنُوبِ كَبَائِرَ وَصَغَائِرَ. Бұл сөздер күнәләрдің үлкен және кіші болып бөлінетіндігін білдіреді деді. وعلى هذا جماعة أهل التأويل وجماعة الفقهاء. Біраз тәпсір ғұламалары және фақих ғұламалар осы көзқараста дейді. وأن اللمسة والنظرة تكفر باجتناب الكبائر قطعا بوعده الصدق وقوله الحق لا أنه يجب عليه ذلك. Yani олар Алла тағалаға міндет болмаса да, бұл жерде Алла тағала міндет емес деген мәселе ақидадағы тартысты мәселе. Әхлі сүнна уәл жамаада Алла тағалаға еш нәрсе міндет емес. Тек қана Алла тағала уәде бергендіктен де, уәдесінен таймайтын болғандықтан да Құранда, хадисте келген нәрселер міндетті түрде болады. Бірақ ол Алла тағалаға соны істеу міндет дегенді білдірмейді. Муътазилалар айтады, Алла тағаланың мүмін құлын жәннатқа кіргізуі, кәпірді тозақта азаптауы міндет дейді. Ол Аллаға міндет дейді. Әхлі сүнна уәл жамаа айтады, Алла тағалаға еш нәрсе міндет емес дейді. Өйткені мұсылман құлда, кәпірде барлығы Алланың жаратылысы, Алланың мүлкі, Алла тағаланың жаратылысының алдында ешқандай бір міндеттер жоқ. Яғни, мысалы, егер бір бөтен әйелді ұстап қойса, қарап қойса дейді, үлкен күнәләрден сақтанатын болса, Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям уәде бергендіктен де, Алла тағала уәде бергендіктен де ол күнәлар кешіріледі деді. Осындай көзқарасты ғұламалар айтқан дейді. Оған хадисте де келтіреді. Ас-салауатул хамс вал джум'ату иля джум'a ва рамадан иля рамадан мукаффирату ма байнахунна иза жтунибатил кабаир. 5 уақыт намаз, жұма мен жұманың арасы, және рамазаннан рамазанға дейін мукаффиратун ма байнахунна, арасындағы күнәлар кешіреді дейді. Иза жтунибатил кабаир, оның шарты егер үлкен күнәләрден сақтанатын болса дейді. Үлкен күнәләрден сақтанатын болса. Енді бұл бір ғұламалардың көзқарасы. Фақат та'адада al-китабу ва сахиху ас-сунна би такфир ас-сағаир қат'ан кан-назари ва шибахихи ва байянат ас-суннату анна al-мурада би tajtanibu laysa kullu al-ijtinab li jami' al-kaba'ir. Құран сүннетте үлкен күнәләрден сақтанатын болсаң, кіші күнәләрдің міндетті түрде кешірілетіндігі айтылған дейді. Кән-назар,
бағанағы қарап қою, соған ұқсаған нәрселер дейді. Және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам өзінің хадисінде үлкен күнәлардан сақтансаңдар дегені, бұл жерде барлық күнәлар айтылып тұрмағанын пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның хадисі баяндаған дейді. Неге имам Құртуби бұны айтып жатыр? Өйткені бағана біз оқып берген бір риуаяттарда кімде-кім 7 үлкен күнәдан сақтанса деген. 7 үлкен күнәдан сақтанса. Біреулерінде 9 үлкен күнә дейді. Яғни сол күнәлерден сақтанатын болса, онда басқалары кешіріледі деген дейді. Wallahu алам, Алла жақсырақ білуші дейді. Аммал усулиюн, енді усул фиқ уламалар айтқан дейді. Ла яджибу алал қатғай такфиру сағайр бичнидабил кабайр. Бұл жерде біз осы риуаяттардан міндетті түрде кешіріледі деген көзқарасты, кешіріледі деген үкімді ала алмаймыз дейді. Бұл жерде яғни иншалла кешіреді деген үміттің басым болуы дейді. Үміттің басым болуы. Оған дәлел болатын нәрсе дейді. أنه لو قطعنا لمجتنب الكبائر وممتثل الفرائض تكفير صغائره قطعا لكانت له في حكم المباح. Егер біз үлкен күнәдан сақтанған адамға қатысты, енді үлкен күнәдан сақтанумен қатысты имам Құртуби тағы бір нәрсені айтып кетеді. Үлкен күнәдан сақтану керек және парыздарды орындау керек дейді. Яғни тек қана үлкен күнәдан сақтанып жүретін болса, онда кіші күнәлар кешіріліп кете береді деген нәрсе жоқ. Онымен бірге парыздарды орындау керек. Мысалы, бір адам арақ ішпейді, зина жасамайды, кісі өлтірген жоқ, біреуді зинада айыптаған жоқ, бірақ намаз оқымайды, ораза тұтпайды. Оның күнәлары кешіріле береді ме? Жоқ, кешірілмейді. Неге? Өйткені хадисте 5 уақыт намаздың арасында деп тұр. Яғни сен намаздарды оқисың, сонда арасында күнәлар кешіріледі. Жұмаға барасың, арасындағы күнәлар кешіріледі. Ораза тұтасың, арасындағы күнәлар кешіріледі. Яғни парыздарды орындамасаң, онда кіші күнәлар кешірілмейді. Парызды орындауың керек және үлкен күнәлардан сақтануың керек. Сол кезде кіші күнәларды иншалла Алла тағала кешіреді. Бірақ мына жерде усул фиқ ғұламалар айтып жатыр, міндетті түрде кешіреді деп айтпаймыз дейді. Үміт етеміз дейді. Неге? Өйткені егер біз міндетті түрде кешіріледі дейтін болсақ, онда кіші күнәлар мубахтың үкіміне түсіп қалады дейді. Мубах деген істесең де болады, істемесең де болады деген. Сондай үкімге түсіп қалады деді. Ондай болса, яғни мысалы шығасың да 5 намаздан кейін шығасың, паркке барып, өзіңе халал болмаған бағана мысалы әуреттерге қарап жүрсің. Келдің да екінші намазын оқыдың. Сонда арасындағы әлгі күнә кешіріліп кетті ме? Бұл міндетті түрде кешіріледі деп жуып тастадым. Так, енді асырдан кейін шығайын да ақшамға дейін тағы біраз қарап келейін деп болмайды ондай нәрсе. Кейін ақшамды оқимын, тағы да кешіріп тастаймын. Сөйтіп, ақшамдан кейін тағы да мысалы бір ұятсыз киноларды көреді, одан кейін құптанды оқып, мен бәрін удалить еттім, болды, таза болды деп, сонымен барып ұйқыға кетеді. Болмайды ондай нәрсе. Ғұламаларымыз айтып жатыр, егер міндетті түрде кешіріледі дейтін болсақ, онда ол мубахтың үкіміне түсіп қалады деді. Бұл нәрсе әлбетте дұрыс емес дейді. Онда бұл шариғатты бұзу деді. Егер біз олай айтатын болсақ, онда ол шариғатты бұзу деді. Яғни міндетті түрде кешіріледі деп айтпаймыз. Иншалла Алла тағала кешіреді деп. Әлбетте бұл жерде де тағы бір ережені қосу керек. Ғұламаларымыз айтады: «Ла кабирата мa'ал истигфар ва ла сағирата мa'ал исрар» деді. Яғни истигфар айтумен, тәубе етумен, Алладан кешірім сұраумен үлкен күнә жоқ деді. Бұл сөздің мағынасы, яғни күнәң қанша үлкен болса да, Алла тағаладан кешірім сұрайтын болсаң, Алла тағала кешіреді. Құдайға серік қоссаң, оны да кешіреді. Одан басқа да үлкен күнәларды кешіреді. Неге? Өйткені адам тәубе етуімен күнәларының барлығы жуылып шайылады. Ғұламаларымыз айтады, истигфар айтсаң, тәубе етсең үлкен күнә жоқ, тұрақты түрде істесең, онда кіші күнә жоқ деді. Онда оның өзі үлкен күнә болып кетеді. Және тағы бір ғұламалардың айтқан сөзі бар: сен күнәнің үлкен кішілігіне емес, кімнің алдында күнә жасап жатсың, соның ұлықтығына қара дейді. Яғни ол күнәні сен кімнің алдында жасап жатсың? Алла тағаланың алдында жасап жатсың.
оған қараған кезде Алланың ұлылығын сезінген кезде онда оның алдында кіші күнәлар жасай беруге болады, үлкен күнәларды істемесең болды деген түсінік жоғалады. Және одан кейін тағы бір ғұламалардың айтқан сөзі бар: күнәнің кішілігіне қарама, тауда тастан құралады деген. Тауда тастан құралады. Яғни сен істей беретін болсаң, онда жалпы бұл күнәні менсінбеу. Мысалы, мына хадистерде айтылған, екі намаз арасында күнәлар кешіріледі, үлкен күнәларды істемесең болды. Мен қазір мысалы көшеге шығып, қыздарға қарап жүре берейін, зина істемесем болды, онда ол кешіріліп кетеді деп, егер біреу солай ойлайтын болса, бұл неге алып келеді? Кіші күнәларды менсінбеуге алып келеді. Ал ғұламаларымыз айтады, кіші күнәларды менсінбеудің өзі үлкен күнә дейді. Ғалымдардың айтқан жақсы сөзі бар: ең үлкен күнә дейді Алла тағаланың алдындағы. Бір күнәңа қарап тұрып, шіркін мен басқа күнәларым да осындай болса екен деп ойлауың деді. Яғни сен бір күнәңді болмашы көріп тұрсың. Мен басқа күнәларым да осындай болса екен деп ойласаң деді. Осы ең үлкен күнә дейді. Сол үшін де яғни жалпы бұл жерде үлкен күнәларды істемесең болды, қалғандар кешіріліп кете береді, оны істей бер деген сөз емес. Істеп қойған адам иншалла үміт етеді, намазыммен, оразаммен сол кешіріледі деген үмітте болады. Бұл жердегі мәселе сол ғана. Имам Құртуби рахмаулла одан кейін имам Әл-Бақиллани, имам Әл-Исфирайни, тағы да басқа да ғұламалардың бізде кіші күнә жоқ деген сөзін осылай түсіну керек деген мәселені айтады. Бізде кіші күнә жоқ деген сөзді айтқан, соны осылай түсіну керек дейді. Яғни кіші күнәні менсінбейтін болсаң, оны қайталап істей беретін болсаң, онда ол кіші күнә емес, үлкен күнә болып кетеді деген мағынада түсіну керек дейді. Кейін имам Құртуби рахмаулла үлкен күнәлар қандай деген мәселеге кіреді. Сол жерде ғұламаларымыздың сөзін келтіреді. Күллу зәмбин хатамахуллаху бинар. Ибн Аббастан риуаят етіледі. Әу ғадабин, әу ләнәтин, әу азаб. Кез келген күнәнің Алла тағала кез келген күнәға қатысты оған тозақ болады, істеушіге тозақ болады, немесе Алланың ғазабы, ашуы болады, Алланың қарғысы болады, азап болады деген сөздер келетін болса, ол үлкен күнәлар деген. Абдулла ибн Мас'уд радиаллаху анхудан тағы да келетін сөз бар. Әл-кабаиру арба'a. Үлкен күнәлар төртеу дейді. Әл-ясу мин раухиллах. Алланың мейірімінен үміт үзу. Вәл-қунуту мин рахматиллах. Алланың кешіріміне қатысты үмітсіздікке түсу. Вәл-амну мин макриллах. Алланың жазасы келмейді деген ойда сенімде болу. Вәш-ширку биллах. Аллаға серік қосу. Осы нәрселер үлкен күнәлар дегенде айтқан. Бұл жерде үлкен күнәлар деген кезде басқалары үлкен күнәлар емес деген сөзді білдірмейді. Ибн Умардан келеді. Адам өлтіру, өсімқорлықпен айналысу, жетімнің ақшасын жеу, бағанағы пәк әйелдерді зинада айыптау, жалған куәлік беру, ата-анаға қарсы келу, соғыс майданынан қашу, сиқырлықпен айналысу, және Алла тағаланың қасиетті мекені харамды құрметтемеу, ол жерге қатысты әдепсіздік, құрметсіздік көрсету дейді. Және ғұламалар құмар ойыны, ұрлық, арақ ішу, алдыңғы сәләфус салих, яғни сахабаларды, табиандерді сөгу, және басшылардың әділетсіз үкім жүргізуі, әділетпен үкім жүргізбеуі, адамның көңіл қалауына еруі, жалған куәлік беру, Алланың мейірімінен күдер үзу, өзінің ата-анасын балағаттау, біреудің ата-анасын балағаттау арқылы, жер бетінде бұзғыншылық жасау деп, одан басқа да тағы да көптеген осындай адамдарға жалпы зияны келетін нәрселердің барлығын үлкен күнәға кіргізген дейді. Үлкен күнәға кіргізген. Ал енді қанша дегенге қатысты нақты мынау деген мәселе жоқ деді. Одан кейін бұл жерде мынау үлкен, мынау кіші деген кезде ол күнә болмашы болғандықтан емес деді. Күнә болмашы болғандықтан емес, бұл жерде оны басқасымен салыстыру арқылы осы сөз қолданылады деді. Яғни мысалы әйелге қарап қою, бөтен әйелге қарап қою, онымен зина жасаудан жеңілірек.
Сол үшін де мынамен салыстырғанда мынау кішкентай, яғни зинамен салыстырғанда қарау кішкентай. Қарап қою немесе ұстап қою. Неге? Өйткені ол бағанағы төсектегі қатынас емес. Солай салыстырмалы түрде алған кезде мынау мынадан үлкен, мынау мынадан кіші деп айта аламыз дейді. Ал бірақ енді Алла тағаланың алдында Алланың ұлықтығын сезінген кезде мыналар үлкен күнәлар, мыналар кішкентайлар, мынаны істей берсең болады деген ешқандай түсінігі жоқ дейді. Бұл жерде үлкен кіші деген сөз салыстырмалы түрде айтылады дейді. Мысалы, ең үлкен ауыр күнә бұл Аллаға серік қосу. Мысалы, адам өлтіру немесе жалпы бағанағы хадистерде келген басқа бір күнәлар. Ширкпен салыстырғанда ширктен кішірек. Салыстырмалы түрде алғанда ғана мынадан кіші деп айтуға болады дейді. Ал жалпылама алған кезде Алла тағаланың алдында кез келген күнәдан адам негізінде сақтануы керек. Айырмашылығы тек қана мыналарды істесең арнайы тәубе арқылы күнәң кешіріледі, мыналарды байқамай істеп қоятын болсаң, нәпсіңе беріліп қоятын болсаң, тұрақты түрде істемесең, істеген ісіңе өкінетін болсаң, өзіңе сол нәрсе ұнамайды, онда иншалла намаздармен, құлшылықтармен әлгі күнәлар кешіріліп кетеді. Ауыр сырқатқа ұшырасаң, басыңа сынақ түссе, соның барлығы иншалла каффарат болады. Имам Құртуби рахмаулла тағы мынандай бір сөзді айтады: «Факуллу замбин аззама шар'у тауауда алейхи бил айқаби ва шаддада». Кез келген күнәға қатысты ауыр уәделер келген болса, бұны істеген адам былай болады деген секілді. Ау аззама дарараху фил вуджуд, немесе оның болуын Алла тағала сондай бір ауыр нәрсе екендігін айтса дейді. Фахуа кабира, ол үлкен күнәлардан дейді. Ол үлкен күнәлардан. Яғни жалпы осылай оны ережеге салуға болады дейді. Шариғатта ауыр уәделер келген және оның зияны адамдарға үлкен, ол нәрселер үлкен күнәлар. Адамның өзіне ғана байланысты, біреуге зияны жоқ, әлгі шариғатта үлкен күнәлардан деп келмеген істер кіші күнәлар деп қарастыруға болады дейді. Ал енді үлкен күнәларды істеген адамның үкімі қандай, одан кейін ол міндетті түрде азаптала ма, одан кейін барып жәннатқа кіре ме, немесе оның тозаққа кіруі міндетті емес пе, бұл мәселелерді имам Тахауи рахмаулла келесі сөздерінде қарастырады. Алла нәсіп етсе, оны біз келесі дәрісімізде үйренетін боламыз. Алла субханау тағала бәрімізге пайдалы білім нәсіп етсін, білімдерімізге амал етуімізді және амалдарымыздың қабыл болуын нәсіп етсін. Субханакаллаху бихамдика, ашһаду ан ла илаха илля анта, астағфирука ва атубу илейк.